Мен Дәуренұлы Бекарыс, Өскемен қаласы Шоқан Уәлиханов атындағы нөмір 3 мектеп лицейінің 6 В сынып оқушысымын. Абай Құнанбайұлы, жастықтың оты қайдасың? Жастықтың оты қайдасың? Жүректі түртіп қозғамай, ғылымның біліп пайдасын, дүниенің көркін болжамай, адамның тауып айласын, кісілікті ойламай, қаруын көңіл сайласын, қолға ол түспес бойламай. Махаббат қызық кім көрер, оның да дәмін татпаса, бір жола басты кім берер, жаныңа қайғы батпаса. Аямай жанын дос ерер, жолдастықты ақтаса, алдыңа айдап кім келер, ерінбей жүріп бақпаса. Мал бақпақтық шаруа боп, адал тауып асықпай, құр айғаймен әуре боп, өнердің жайын бас ұқпай. Енді нені істейміз, бәрінен де бос қалдық, ауызға келіп түс дейміз, қылып жүріп құр салдық.